Абай Құнанбайұлы. Ғылым таппай мақтанба. Ғылым таппай мақтанба, орын таппай баптанба, құмарланып шаттанба, ойнап басқа келуге. Бес нәрседен қашық бол, бес нәрсеге сық бол. Адам болам десеңіз, тілеуің өмірің алдында, оған қайғы жесеңіз. Өсек, өтірік, мақтаншақ, еріншек бекер мал шашпақ. Бес дұшпанын білсеңіз, талап, еңбек, терең ой, қанағат, рақым, ойлап қой. Бес асыл іс көнсеңіз, жамандық көрсең нәпірәтле, сөйтіп көңіл түйсеңіз. Жақсылық көрсең ғибретлі, оны ойға жесеңіз. Ғалым болма немене, балықты кесеңіз, болмасаң да ұқсақ бақ бір ғылымды көрсеңіз. Ондай болма қайда деп айтпа ғылым сеніңіз. Сізге ғылым кім берер, жанбай жатып сөнсеңіз. Дүние де өзі, мал да өзі, ғылымға көңіл берсеңіз. Білгендердің сөзіне махаббатпен ерсеңіз, ақыл сенбей сенбеңіз, бір іске кез келсеңіз. Ақсақал айтты, бай айтты, кім болса мейлі сол айтты, ақылменен жетсеңіз. Надандарға бой берме, шын сөзбенен өлсеңіз. Аят, хадис емес қой, көпір болдың демес қой, қанша қарсы келсеңіз. Көпірінде көрінеді па, біздің сөзге ерсеңіз. Мұны жазған кісінің атын өлмес өзің біл, осы жалған дүниеден. Шешем де өткен не бұлбұл, көсем де өткен не дүлдүл. Сөз мәнісін білсеңіз, ақыл мизан өлшеу қыл. Егер кесе көрінсе, мейлің таста, мейлің қол. Егер түзу көрінсе, ойлап, ойлап құлаққа ел. Ақымақ көп, ақылды аз, деме көптің сөзі пұл. Жақынның сөзі тәтті деп, жақыным айтты дей көрме. Надандықпен кім айтса, ондай түпсіз сөзге ерме. Сізге айтамын қаупім бұл, өзің үшін үйренсең, жамандықтан жерінсең, ашыларсың жылма жыл. Біреу үшін үйренсең, біреу білмес сен білсең, білгеніңнің бәрі тұл. Сөзіне қарай кісіні ал, кісіге қарап сөз алма. Шын сөз қайсы біле алмай, әр нәрседен қор қылма. Мұны жазған білген құл Ғұлмахи Дәуани. Солай депті ол шыншыл. Сөзіні оқы және ойла, тез үйреніп, тез жима. Жас оқытып көңіл гүл.